Сәлем достар. Сіздерге бүгінгі видеода айтпақшы болғаным керемет бір проектті дайындап қойдым. Продажаға шыққаннан кейін оның чисто жартысы пайда болғанда да миллионер атандырдық. Миға толчок па? Неге біз жасамасқа Америкадағы оказывается, все можно. С удовольствием, в общем, күшті сезім болады. Сәлем достар, қайырлы күн, түн, таң, қалдарыңыз қалай? Мені сіздерді прям сезініп отырмын, көріп отырмын, жазған комментарийларыңызды біліп отырмын, жайлап инстаграмға кіріп келіп жатсыздар. Алла разы болсын, барлықтарыңызды жақсы көремін. Так, сіздерді көп уақыттарыңызды алмайын, онда біз бастаймыз. Я достар, Аллаға шүкір, жаман емес. Біздің оқушылардың отзывтарын арнайы инстаграм парақшама жазып қойғам, ол жерге қойып қоямын. Инстаграм парақшама тіркеліп алсаңыздар болады. Сол жерде подробный толық ақпараттар бар. Мен сіздерге бүгінгі видеода айтпақшы болғаным, егер де қорқып жүрген болсаңыздар, және де нюанстар бар. Мен обучение жүріп жатырмыз қазір. Көп жағдайларда бізде забота жетіспейді, және де нәтижеге жету үшін бізге товар оборот, яғни оборотқа да ақшамыз керек болады, и товарды қайдан алам деген. Көбінесе курста бізде көп бір нюанстар, яғни қалай жақсы көбірек сіздерге пайдалы болсақ екен деп командамызбен ойластырдық, және де сіздерге арнайы өте керемет жеңілдіктер, өте керемет бір проекттер дайындап қойдық. Так, енді сіздерге айтатын болсам, Аллаға шүкір, мінекей бізде продажаға шыққаннан кейін, яғни шәкірт ұстаздан озды деген нәрсе бар, яғни мен бір ай дегенде әрең былай құт сатып, қазы сатып, майда заттармен духи әйтеуір $100, $200 қылып сатып жүріп 2918 долларға жеткен болсам, менің оқушым, қарасаңыздар, $4715 10 күнде жасады продажа. Яғни бұл оборот. Оборот, яғни ол товар оборот. Енді $4000 деген, $4700 деген доллар деген сөз, 2,5 миллион деген сөз. 2,5 миллион да көп. Яғни оның чисто жартысы пайда болғанда да 1,250,000 чистому прибыль. Яғни мен бекерден сіздерге миллионерлерім деп бекер айтпайды екенмін. Алла тағала аузыма салған екен. Вот біз бір адамды, оқырманымызды миллионер атандырдық. Сол сияқты сіздер де миллионер бола аласыздар. Және де обучение жағында біз өсіп келе жатырмыз. Алла тағаланың қалауымен, Аллаға шүкір, энергия бір-біріне жоғады. Және де бізде 17 жас жігітіміз шешім қабылдап, мінекей, көрсеңіздер бол, ол жерге қойып қоям. Оның да отзывтары бар. Аллаға шүкір, барлығы живой. Сол себепті, егерде негатив жазатындар бар, бұл жерде көремін. Ой, сендерді осындайсыңдар ғой, өтіріксіңдер ғой, ол сіздің ойыңыз. Айналайын, құрметті оқырмандар, сіздердің ойларыңызды мен өзгерте алмаймын. Тура солай сіздер де менің өмірімді, немесе өзіме жауапкершілікті, менің өмірімді жауапкершілік алып, менің өмірімді өзгертіп бере алмайсыздар. Тура солай ешкімге міндетті емес өзгерту. Және де, например, видео түсіріп жатсың, сен халықтың ақшасын жеп жатсың, халықты үйтіп жатсың, бетіп жатсың деген комментарийлер келді. Я всем люблю. Рахмет сіздердің жазғандарыңызға. Яғни сіздердің айтқаныңызға бола, мен қандай тағы да өзгертсем болады, тағы да қандай мен забота жасасам болады, қандай мен оқырмандарыма не бере аламын деген сияқты өзіме сұрақ қойып, және де курсты қандай увеличить етіп, яғни приблизительно, яғни 100% адамдар барлығы пайда тауып кете алатындай, үйреніп кете алатындай қандай жолдар ойластырдым. Сол ойластырып шешім қабылдап осы видеоны түсіріп жатырмын. Яғни қалай айтсам екен, одан кейін кішкене психология болып кетсін, себебі квантовый скачок деп айтып өткенде. Квантовый скачок деген не? Скачок деген секіру. Сіз миыңызбен секіресіз. Миыңыздағы алдыңызға қойған мақсатқа сіз уақыттан қалып қоймай секіресіз. Ол енді әрине физика жағынан қарасаңыздар, бір сағат, 1,5 сағаттық видео сабақтар бар, солар қарасаңыздар болады. Яғни ол да влияет. Одан кейін ниет, өткен видеода айттым, что 100% гарантия бар ма? 100% гарантия бар. 100% гарантия бар. Мен уже сіздерге
шын ретінде, шын жүрекпен айта аламын. Потому что мен осы эмоциямен $4700, вообще 2 миллион, яғни 1 миллион, даже сіз армандап жүрген просто так Матиздің өзі де 1 миллион, 1,5 миллионға аласыз, 1 миллион, 1,5, например, да? Зато не пешком деген сияқты. Наличие. Поэтому ешқандай нәрседен қорқпаңыздар. Риск тәуекел етсек болды. Одан кейін міне видео түсіріп жатырмын, иә. Бұл сіздерге пайдалы болып жатыр ма, болмай жатыр ма, қай жері ұнамай жатыр. Сіздердің комментарийларыңыз мені өсіреді. Сіздердің маған не қалайтындарыңыз мені өсіреді. Мен сіздерге қандай видео берсем, сіздерге қаншалық пайда болады, солардың барлығын мен өзім үшін обязательно түртіп отырамын. Сол сияқты бұл видео арнайы шықты. Курс бойынша көбінің сұрайтынына 100% гарантия бар ма? Гарантия бар. Мен уже өзіме гарантия бере аламын. Себебі 70% менде уже тексерілген, анализдан өткен, мынау товарды қоясыз, ол товар өтеді дейтін менде уже 8 товар бар. 8 түрлі товар бар. Осы товарды 8-нің біреуін қойыңыз, міндетті түрде сізде заказ түсетінін мен айта аламын. Ол тексеруден өткен нәрсе. Яғни курс қатысушыларға оны біз береміз. Қай жерден аламын? Яғни Алла қаласа скоро мен Қытаймен байланысқа шыққанбыз премиум бойынша. Ол кісілер Алла қаласа үлкен вложениемізге әкеліп берсе, қолымызда болады. Ол премиум қымбат товарлар, $6,000-7,000 сататын, $5,000 сататын, например, да. Ал который, қараңыздаршы, вау, бум жаңалық, біздің курсымызда обновленка болды. Ол VIP Pro деп аталады. Бізде стандарт пакет, және де VIP пакет бар, және де VIP Pro пакет қосылды. VIP Pro пакетте, қараңыздар, видео сабақтар, кері байланыс, куратордан кері байланыс. Енді воскресенье демалыс, енді 100% 24-7 демей ақ қояйын. В общем, куратордан кері байланыс, менен кері байланыс, товарыңыз, барлығын дұрыс жасайтын болсаңыз, продажаға шықтым, мына сіздің айтқан затыңызға жеттім дейтін болсаңыз, жұлдыздардың барын жинап продажаға шыққан кезде, в общем, сізде сұрақ туындайды, не сатамын? Вот, бәрінің сұрағы, ниша не? Мен өзім осы проблеманы шешу үшін курспен бірге, қараңыздар, мына сумканы мен $230 саттым. Менің оқушыларым, который мен айтқан заттарды, мені қараңыздар, осынша 200-ден, 300-ден, 400-ден доллардан сатып жатыр. Және де бізде жаңа нишалар қосылды. Олар да тексеруден өтті, олар да өтіп жатыр, мені көріп отырған болсаңыздар. Яғни солардың барлығын, яғни 3 сіздерге товар береміз. Курста қатысқан адамдарға. Оның ішінде видео сабақтар, кері байланыс, VIP барлығы болады, және де сіз 600-700, максимум $1000 сата алатын товарлар қолыңызға, қай қалада болсаңыз да почтамен жібереміз. Яғни қолыңызда наличие болады. Потому что мен бұрын бір проблема болды, қараңыздар. Мен товар қойдым, $700 товар кетті. К сожалению, ол поставщиктің кінәсі, жоқ, кінә біреуден емес, мен өсуім үшін Алла тағаланың қалауымен сондай болды, клиентке жетпей қалды, ол басқа адреске кетіп қалды. И содан басқа адрес кеткеннен кейін маған техподдержкаға жазу керек болды. Одан тағын проблема, ол техподдержкаға емес, мен ақшамды қайтар, анау, мынау, короче, біраз волокида болды. Поэтому ондай болмау үшін сіздер қолдарыңызға курспен бірге 3 товарды қолдарыңызға береміз. Просто үйіңізде тұрған товар продажаға жеттіңіз, сол товарды суретке алып қойдыңыз, пожалуйста, воля. Сізде уже $600 продажасы қолыңызда тұр. Яғни былай да сіз минусқа кетпейсіз. Яғни саудаға шықтыңыз, сол товарды қойдыңыз, соңыңыздың сабағы шығып тұр. Егер де жоқ, мен ондай өзін сатамын, Қазақстанның өзінде де ол товарлар 30,000, 38,000, яғни мені көрсетіп қоям, 38,000, 48,000, в общем, 50,000 теңген айналысында сатып жатыр. Яғни сіз ол товармен бизнес бастап кете аласыз. Бұл біздің вау VIP Pro пакетіміз. Яғни сіз бірден бизнесті бастап кете алатын. Курсқа ақшам бар, бірақтан товарға анаған, мынаған деп атады. Поэтому сондай проблема болмау үшін сіз бірден саудаға шығып кетуіңіз үшін, бірден сол курспен бірге товарыңызды, өтетін товарды, тексерілген товарды алып сатуыңыз үшін сізге осындай забота жасап қойдық. Және де менен қазір атанда менторство алып жатқан жандар бар. Яғни менторство жағынан менторство өте жақсы, және де жеке лично менімен ішкі кухнясы тағы да больше білім болады бұның ішінде. Поэтому егер менторствоға келемін, менторствоны ала аламын, менің жағдайым жетеді дейтін болсаңыздар, менторствоға келсеңіздер де болады. Менторствоға бар болғаны 2 орын ашамыз. Потому что бізде бір орын толып қалған, 2 орын ашамыз. Оны енді бағасын айтсам
біреу біртүрлі түсінеді, ой мынау байып кетті, мынау аузының көзі ашып кетті деуіңіз мүмкін. Оны подробно сіздерге түсінетін, білетін адамға толық ақпарат айтатын боламын. Ну что, сіздерге осы товар, осы забота өте жақсы деп ойлаймын. Егер де жүннің пакетін аламаймын дейтін болсаңыз, пожалуйста, стандарт және де VIP пакет бар. Стандарт пакетте де видео сабақтары бар, кері байланыс куратордан бар. Когда продажаға шығасыз, мен сізге қалай қою, бәрін бірге жіберетін боламыз. Ол жақта ешқандай мына білімде арзан, мына білімде деген сөз емес. Әркімнің өзінің қалауы, таңдауы. Одан кейін VIP пакетімізде кері байланыстар болады. Менің өзіммен де кері байланыс болады. Ол жаққа комментария жазсаңыздар болады, алған жандар. Және де ол жақта обновленка видео сабақтар қосып жатырмын. Яғни Алла қаласа ол жерге психология жағынан, өзімнің қалай квантовый сачок жағынан, қалай өсу даму жағынан, қалай ниет ету, үшін не білім, соны сол жаққа VIP пакетке қосып жатырмын. Бірақ ол жерде товар болмайды. Егер де сіз осындай бір күшті бір неге жетемін дейтін болсаңыз, вот сізге, пожалуйста, яғни не товар қолыңызда тұр, сіз білімді алдыңыз, продажаға жеттіңіз, қолыңызда тұрған товарды қойдыңыз, суретке алдыңыз ба, видеоға алдыңыз ба, живой қолыңызда тұр. Үшеуін қойып қойыңыз, үшеуінің біреуі міндетті түрде $200 аз сатылмайды. Мен, пожалуйста, сізге қойып қойын, $200 аз сатылмайды. Яғни $200 дегеніңіз 100 000 теңгеге жақындай ма? Қалай болады? 100 000 теңге жақындайды. Яғни үшеуі уже 300 000 теңге деген сөз. Дұрыс па? Үш товарыңыз $300 көп деген сөз. 300 000-дан көп. Яғни сіз былай да пайда қаласыздар. Яғни сіздердің пайда болу үшін, мен сияқты қиналып қалмау үшін, кабинеттеріңіз, аккаунттарыңыз проблема болмау үшін, мен осы нәрсені жасап қойдым, что мен біздің командадағы жандар, когда курс қатысушыларына 3 товарды өздеріңіз адрестеріңізге жібересіздер, сол адрестеріңізге, үйлеріңізге, яғни пошталарыңызға жіберіп беретін болады. Қалай? Вау ма? В общем, мен осы нәрсені ойладым, что адамдарға пайдалы болсын. Сіздерге бұл біліммен бірге бизнесті обязательно бастап кете алатындай, осындай бір өз-өзіңізге вложение болсын. Тек қана курс қана, кері байланыс қана емес, товарды да қосып алып, оны сіз осы курстың бағасымен сата алатын бағамен ниша болғаннан кейін, тексеруден өткеннен кейін, оны сізге беретін боламыз. Қалай? Енді тағы да мен сіздерге айтатын болсам, отзывтарымыз болған сайын бізде уже менің шәкіртім, яғни менен озып кетті, шәкірт ұстаздан озды деп, ол кісі Түркменстанда отырып солай жұмыс жасағаннан кейін мен айта аламын, барлығы мүмкін. Өмірде барлығы мүмкін. Мен де ойламағам, қалай мен Европа, Америкаға сауда жасаймын Қазақстанда отырып. Оказывается, все можно. Оказывается, сіздің және де менің бір ғана Алла тағалаға тәуелді етіп, миымызды кішкене жұмыс жасатып, яғни диваннан тұрып бір әрекет жасасақ, бізге жақсы табыстар болады. Поэтому жақсы табыс табу үшін болашақтағы, яғни бүгінгі өміріңіз сіздің кешегі күннің таңдауыңыз. Тура сондай сіз ертең қандай болатыныңыз бүгінгі күндік шешімдеріңізге байланысты. Сол сияқты құрметті оқырмандарым, құрметті YouTube, Instagram парақшасы, пожалуйста, сіздерге видео пайдалы болып жатса, әрине, кімге 5 қол бірдей емес, біреуге ұнамаймын, біреуге ұнауым мүмкін, немесе біреу мені көрсе жыны келетін шығар, я? Ол қалыпты жағдай. Потому что мен сіздің өміріңізді, сіздің ойыңызды өзгерте алмаймын. Ол Алла тағаланың қолында ғана. Мен бұл видеоны қараймын, менен мотивация аламын, немесе бір ақпарат береді ғой деп тіркеліп жатқан жандар, подписка болып жатқандар, Алла разы болсын сіздерге. Міне Instagram парақшам, осы жаққа өтіп алсаңыздар болады. Мен ол жерде күнде боламын. YouTube-та Алла қаласа айына аптасына 2 рет видео шығаруға тырысып жатырмын, Алла қаласа. Менден қандай видео көргіңіз келеді, қандай ақпарат алғыңыз келеді, комментарийға жазыңыздар. Және де негатив жазатын жандар да сіздерге де айтатын едім. Пожалуйста, жазыңыздар. Сіздер қандай жазасыздар, мен соған қарай ойлаймын, кімге қандай пайда бере аламын. Менің қандай кемшілігімді, мүмкін адам өзін білмейді. Менің кемшілігімді сіз көретін шығарсыз. Сол сияқты барлықтарыңызды жақсы көремін. Әлем ғажап, өмір сүру ғажап. Егер де сіз дәл қазір қиналып тұрған болсаңыз, дәл қазір өзіңізді түңіліп тұратын болсаңыз, менде де сондай нәрсе болған. Тиын санап вообще болмай қалған жағдайлар бар. Даже 3 жыл күтіп туған баламның шығатын кезде бір нәрселер жасағым келген, оған ақшам, яғни боль есть, всегда боль есть. Просто
сіз шешім қабылдайсыз, когда взрослый адаммын мен өзім шешім қабылдаймын өміріме деп стоп қоясыз өз-өзіңізге. Сізге орныңызға ешкім келіп стоп қоймайды. Сол сияқты егер стоп қоясыз, сіздің алдыңызға мүмкіншіліктер шығады. Жарайды, бұл курста кел, немесе өмір өзгерт, мынаны сабақ ал деп тықпалап жатқан жоқпын. Просто так сізге сондай келеді, ғайыбынан Алла тағала бере салады сізге. Поэтому осы видеодан көргеннен кейін сізге бір видео келесін жар. Бір шешім өз-өзіңізге, мен шешім қабылдадым, мен енді өзгеремін, немесе өмірімді өзгертемін, немесе тағы басқа нәрсе ойлаған болсаңыз, Алла тағала басқа жерде сізге бір реклама көрсетіп қалуы мүмкін, немесе біреу сізге беріп бір идея беріп, жұмысқа шақырып қалуы мүмкін, барлығы мүмкін. Тек қана сеніңізде Алла тағала бар, Алла тағала бізді жақсы көреді, махаббатпен жаратқан, яғни мұсылман екеніміздің өзі үлкен біздің бір самооценкамыз көтеретін. Поэтому самооценкаларыңыз көтеріңкі, жоғары болсын, сіздерді жақсы көремін. В общем, мен бұл эмоцияны сіздерге бергім келді, сол себепті. Яғни мен шәкірттің, когда сіздер ол сезім прям күшті мұғалімдерде болады, когда сіздің оқушыңыз сізден озып, күшті болып табысқа шығып, күшті нәтижеге жеткен кезде, как с удовольствием, в общем, күшті сезім болады. Поэтому сол сезімді сіздерге бергім келді. Сіздерге назарларыңызға рахмет. Парақшаға тіркеліп, комментарий жазып, лайк басып, инстаграмға тіркелеріңізді сұрайтын едім. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар. Ой, кешіріңіздер, тағы да айтатын нәрсе ұмытып кетіппін. Бұл деген, например, Wildberriesте білесіздер, жұмыс жасағанымызда. Wildberriesте Алла тағаланың қалауымен экономика. Ойлаңыздар, сіздер Қазақстанға қандай күшті, біздің қазақтар молодец, мықты, бәр нәрсені тез қабылдайды, жасай алады. Тура солай Wildberriesте экономикамызға қандай пайда болды. Қазақстан, енді мен экономист емеспін, немесе саясатшы емес, просто саясатшының өзімнің ниетім, ойым. Қараңыздар, қанша адам Wildberriespен айналысуда жатыр. Қазір қандай мықты селлерлер бар, мықты ер жігіттеріміз бар, например, ФБО мен қанша табыс тауып жатқан. Яғни түбінде не жатыр? Ойлаңыздаршы. Вообще, біз қазақтар орыстардың, Россияның, Украинаның, Беларусьтың ақшасын Қазақстанға келіп жатырмыз. Миға талчок па? Талчок. Енді қараңыздар, біз, значит, о нәрсені істей алдық. Неге біз жасамасқа Америкадағы долларлы ақшаларды Қазақстанға келмеске? Америкада долларлы ақшаларды Қазақстанға кіреді, ПНР-ға түседі, ПНР-дан шотыңызға түседі. Яғни бұл Қазақстанға кіретін ақша. Сол себепті құрметті оқырмандарым, құрметті қазақтар, өзбектер, кім мені көріп отыр, кім болсаңыздар, яғни сіздің кішкентай әрекетіңіз бұл не то, что өзіңіз мемлекетке де өте жақсы пайдасын береді. Сіздің білімді болғаныңыз, сіздің табысты болғаныңыз, ол мемлекеттің де мемлекеттің де экономикасына, мемлекеттің де кірісіне пайда болады. Сол сияқты сіз когда сіз біреуге пайданы ойлайсыз, сол кезде ол пайда келеді дейді. Тура солай менің бүгінгі ұсынысым сол, бүгінгі бұл действительно сіздер о нәрсені жасай аласыздар. Мен оған гарантированно болғаннан кейін мен бұл нәрсені ұсындым. Әрине біреу сенде ақша бар деуі мүмкін, ақша жоқ деуі мүмкін. Әрине бұл шешім өздеріңіздерде, қай пакетті таңдау, қай бағытпен немесе вообще таңдамау, ол барлығы өзіңіздің қалауыңыз. Менде тек қана ұсыныс. Бірақ бұны түсінген адамға өте жақсы пайда. Былай да пайдада отырсыз деген сөз. Сол сияқты, давайте долларовый Американың, Европаның, бүкіл әлемнің доллар ақшаларын Қазақстанға алып келейік. Сәттілік! Инстаграмға тіркелдіңіз ба? Тіркеліп кетіңіз каналға, жақсы ақпараттар болады, пайдалы болады. Әлі тіркелмедіңіз ба? Жарайды. Сәттілік!